Су тапшылығынан тарығып қиналған жамбылдық шаруаларға емес, биыл жазда түркістандық, қызылордалық дихандарға да су жетпеген еді. Жалпы Қазақстандағы ішкі судың жартысынан көбі осы аграрлық салаға жұмсалады. Ішкі суды қолдану бойынша ең үлкен суды қолданушы бұл агрожобалар 60%. Екіншіден жаңағы бізде өндірістік мекемелер. Күріш алқаптарын егер қысқартуға тура келетін болса, себебі бізде су дефицит мәселесі бар. Иә, онда осы жаңа күріш егушілер компенсация мәселесін де қарастыру керек. Себебі ол жаңа күріш егіп отырған табыс тауып отыр ғой одан. Сондай-ақ ол жаңағы күріштің орнына мүмкін басқа жаңағы дәнді дақылдардың өсімдіктердің түрін егу керек шығар, жаңа суды аз талап ететін. Су тапшылығы төрткүл дүниеге тән үлкен проблема. Қазірдің өзінде әлем халқының 40%-на су жетіспейді. Ал дүние жүзіндегі табиғи апаттардың 90%-ы сумен байланысты екен. Бұл Біріккен ұлттар ұйымының дерегі. Қазақстанда да жағдай ушығып барады. Каспий тартылып жатқаны жайлы өткен аптада да дабыл қақтық. Ал осы жетіде теңіздегі Ақтау және Құрық порттарының жұмысы шектелгені белгілі болды. Себебі кеме жағаға дейін жету үшін судың тереңдігі кемінде 6 метрден асуы керек. Қазір 5 метрге жетер жетпес. Салдарынан кемелер жүктің 75%-ын ғана тасымалдап жатыр. Мәселені шешу үшін теңіз түбін тазалау керек. Оған 40 миллиард теңгеден астам қаражат керек, дейді мамандар. Биыл маусымда Ақтау әкімдігі төтенше жағдайды жариялаған, себебі су деңгейі қатты төмендеп, жағадан алыстап кетті деген еді. Каспий 2005 жылдан тартыла басталды. Эколог мамандар осылай дейді. Ғарыштан түсірілген мынау фотоларда соның айғағы. 18 жыл бойы қар теңіздің су алып бара жатқанын жоғарыдан бақылап қана қарап отырғандаймыз. Каспийде өзге мәселеде талай ақпарат құралында көтеріледі, бірақ көбіне елеусіз қалады. Өкініштісі сол. Қазір Каспий суы Балтық теңізі деңгейінен 29 метр төмен. Апатқа қатысты экологтардың пікірі әртүрлі. Бірі климаттың өзгеріп, жауын-шашынның азайғанынан көреді, бірақ басым көпшілігі ағын су мөлшерінен төмендігінен деп топшылайды. Себебі Каспийге судың 95%-ы жайықтан келеді. Ал бұл өзеннің бастауы Ресейден екенін білеміз. Көрші мемлекет болса, жайық жағасындағы су қоймалары мен өндіріс орындарын көбейтіп тастаған. Енді осы мәселелерді жаңадан құрылған су ресурстары және ирригация министрлігі шеше ала ма? Тәуелсіз Қазақстан тарихында алғаш рет бұл сала өз алдына жеке министрлік болып бөлініп жатыр. Бұл да түйткілдің ауқымын аңғартады. Үлкен мекеменің жұмыс істеуіне қомақты қаражат бөлінетіні түсінікті. Халықтың қалауы сол ақша босқа кетпей мәселенің шешілуі. Ол үшін кәсіби маман жеткілікті ме? Тапшылық салдарын көріп отырмыз. Түпкі себебі анықталып, анализ жасала ма? Сұрақ көп, Елдос Есенбол жауап іздеуге тырысты, ал мамандардың пікірі мен ұсыныстарына жаңа министрлік құлақ асса екен. Үш жылдың көлемінде осыған біз судан көп зардап шегіп отқан қиынымыз болып тұр. Тозығы жеткен арық құмға сіңген су, қураған егіс Қазақстан шаруаларының ортақ жыры. Менде 37 километр канал бар. 37 километрдің жылда су өзіміз өз күшімізбен тазартып шығамыз. Бірақ енді әлде де қол күші жетпей жатыр. Осындай тоспа мысалы 12-сі бар, 12-сінің 8-і ремонтталып жатыр. Ал Түркістан облысындағы арықтардың жөнделіп бастағанына 5 жыл болған, жобаға 100 миллиард теңге жұмсалған, дегенмен жұмыстың аяқталар түрі жоқ. Су жоқ. Кеп барады судың бәрі. Күндігі ненің басына барамыз, мотордың басына. Күндігі осы су бермейді. Негізі Қазақстанның оңтүстік өңірлері су қоры бойынша екінші орында, бірақ Жамбыл, Қызылорда, Түркістан облысындағы тіршілік нәрінің қоры сарқылуға таяу. Себебі халық саны да, шаруашылық та көбейген. Бірінші айтатындар климат кінәлі. Климат кінәлі емес, климат жаратылсын, құбылыс ол, табиғи құбылыс. Мына судың жетіспей жатқанына біз өзімізге адам кінәлі. Бұл мәселенің түбі трансшекаралық өзендерге келіп тіреледі. Өйткені Қазақстан ағын суға келгенде көрші мемлекеттерге тәуелді. Жаңа министрліктің ең басты міндеті де осы. Себебі су азық түліктің одан әрі ұлттың қауіпсіздігі. Ал көршілермен арадағы келісімдер ескірген. Қырғызстан енді айтты мысалы, біздің мынау басқа байлығымыз жоқ, негізгі байлығымыз су көзі. Сол себептен біз суды сатамыз. Суды қыстыгүні сатамыз. Қыстыгүні сатса, ол электр энергиясы болып сатылады. Ол қымбат болады. Оған көп ақша түседі оның қазынасына.
Бір ғана мысал, Сырдария суын қыста емес, егістік науқаны басталғанда жіберсе құбағып, ал оған дейін Қазақстандағы су қоймасының барын жөндеп, жоғын түгендеу керек. 20 жаңа бөген салу, кемінде 15 су қоймасына күрделі жөндеу жүргізу керек деген президент тапсырмасы да осы себепті болса керек. Әйтпесе, 30 жылдың көлемінде біз өзімізге келген суды сыйдыра алмай, қысайларында арнасай арқылы Өзбекстанға беріп жатты. Кейді Өзбекстанның территориясында қазір 30 миллион шаршы метр куб су жатыр. Сондықтан Ресей мен Жайықтың жайын Қытай мен Іленің, Тәжік, Қырғыз, Өзбек пен Сырдың суын бөлісуде салмақты келісімдер керек ақ. Ол үшін Орта Азия мемлекеттерінің консорциумын құру керек дегенді ұсынады Қуаныш Айтаханов. Ал халықаралық сарапшы Ерлан Бадаш мәселенің шешімін тіпті әріден қарастыру керек дейді. Болашақ сондай мамандар, болашақ сондай министрлер, су басшыларын дайындау үшін біз мен ұсынсам ортақ бір университет құру керек. Мысалға Сырдария бойынша сонда 4 мемлекеттің су ішіп аламын деген балдары бір партада отыру керек. Жатақханада бір комнатта жату керек. Келіссөздер арқасында сырттан келетін су мәселесі шешілді делік. Келесі түйткіл тариф. Ақша төлеудегі тұрақсыздықта шаруаларды шаршатады. Механикалық су беру тарифтері бізде 15 теңге мен 30 теңгенің аралығында алады. Ал ағынды суларды 0,7-1,2 дейді, сонымен 1 метр көп үшін. Орда облысының е болмаса, Түркістан облысы, Алматы, Жетісу облыстарымен салыстыруға болмайды ғой. Әр алқаптың ерекшеліктерін ескере отырып, әр облысқа өз тарифтерін бекітіп беру керек. Әрі сол тіршілік нәрін ысырап етпейтін жаңа технологияларда қазақстандық шаруаларға толық жете қоймаған. Елдегі 1 миллионнан астам егістіктің 260-280 мың гектары ғана озық технологиямен суарылады. Тамшылатып суаруменен жаңбырлатып суарудың құрал саймандарын өзімізде шығаруымыз керек. Бізде ондай жоқ қазір. Шетелден аламыз. Шаруаларға барынша түсіндіру мәселесін жүргізу. Суды үнемдеп пайдалансаң, саған субсидия беріледі. Осындай технология менен мысалы суаратын болса, субсидия аласың, немесе арзандатылған несие аласың деген сияқты. Ең бастысы айтылған ойда іске асыратын маман жоқ, ынталылардың саны да аз. Биыл Қазақстан бойынша гидрология саласына 274 грант бөлінген, тек соның 77-сі игеріліп, қалғаны мемлекетке қайтарылған. Неге біздің мамандыққа таңдамайды деген мәселе туады да, ветеринария біз ауыл шаруашылығында саласында дипломмен ауылға деген бағдарлама бар. Сол бағдарламаға біздің балдар кірмей қалған. Стипендиясы бар болғаны 24 мың қазіргі таңда. Ал пединститутқа баратындар 70 мың, екі есе көп. Су саласына барамын деушілердің жоқтығының тағы бір себебі жалақы. Гидрологтардың айлығы 80 мың теңге. Шамасында мүмкін осы жағын реттесе бұл қызметке қызығушылар да көбейер. Бір ғана мысал, биыл орманшылардың жалақысы өсті. Іле-шала 220 грантқа 320 талапкер таласты дейді оқушылар. Мүмкін осы мамандар бірнеше 10 жылдықтың қатесін түзетер, әйтпесе қолда бар суды ысырап еткен олқылықтың зардабын әлі қанша тартарымызды кім білсін. Елдос Есенбол, Сұңқарбек Қайсен, Азамат Әбірешев, Апта.